Мал базарға келдік. Қойлардың бағасын түсіретін боламыз. Жақсы видео бізден, қолдау сіздерден болсын ағайындар. Каналға жазылып, тіркеліп, лайк басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Алда күнделікті осындай видеолар түсіріп отырамыз. Не ағайындар? Жоқ, кісілерді түсірмейміз ғой біз, малдарды ғана түсіреміз. Жақсы тоқтылар бар екен ағайындар. Бағалар қанша? 35-тен бар, 37-тен бар. 35-40-тың арасы ғой, саудаласасыздар. Телефонды айтшы. 8701 8701 851 851 76 76 41 41 хабарласыңыздар. Жақсы тоқтылар семіз. Саудасы бар дейді. Қара тоқты 45. Ешкі сендерді ме? Ешкі ме? Қанша? 25 теңге. Негізі сатылмайды негізі. Жай тұр ма? Соямыз я. Массовка деп қоясың. Екісіге. Қазір қой бастайды ғой. Қойды бастайды ғой. Анау атаман дейді, сатылмайды дейді. Жақсы семіз тоқтылар бар. Алам деушілерге. Қанша? 50 деп тұрады. 50-ден саудасы бар дейді. Тоқтыны салсаңшы, реклама. Сәлеметсіз, Сауық қой 70 деп сұрап тұр. Саудасы бар дейді. Тоқтылар қанша? 30-дан. Биыл қозылар 30-дан дейді. Мына жерде тоқтылар бар екен, жақсы-жақсы тоқтылар. Қаншадан? 30 35. А, 40-тан? 40-тан дейді, саудасы бар дейді. Номеріңіз қандай апай? 8 702 8 702 501 501 69 14. 69 14. Иә. Хабарласасыздар осы номерге. Биыл қозылар 35 бағасы. Мен сауық. Сіздердікі ма, жігіттер? Қара қой ма? Қара қой 60-тан. Тоқтылар қаншадан отыр? 45 дейді, саудасы бар. Ешкілер бар 35-тен бағасы, саудасы бар дейді. Мына сіздікі ма тоже? Қаншадан бағалар? 60 60-тан саудасы бар дейді жігіттер. 65-те. Қара қой 65 дейді. Тоқты 40 дейді. Ешкілер 30, 35, 25-тен бар. Үлкен қойлар 60 пен 70-тің арасы. Тоқтылар 40-45 саудасы бар деп тұр ағайындар. Базарға малдарыңызды алып келіңіздер, баға осылай. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Әр демалыс сайын осындай видеолар түсіріліп отырады.